Артық салмақ немесе семіздікке шалдыққандардың саны жыл санап артып келеді. Мұндай эпидемияның біздің елде белең алуына не себеп және оның алдын алудың жолдары қандай? Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметіне үңілсек, өлімнің 60% дұрыс тамақтанбаудан немесе қимыл қозғалыстың аздығынан болады екен. Сонда дұрыс тамақтанатын адамның тағам рационы қандай болу керек? Осы және өзге де ақпараттар бүгін хабарымызда. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бұл Астананың тұрғыны танымал асаба Алдияр Алпысбаевтың кезекті таңғы жаттығуы. Жаттығуларының бірнеше түрі бар. Алайда дәл бүгін кім артық салмақтан арылу мақсатындағы жүгірісім дейді. Семіздікпен күресуге келгенде нәтижеге жеткен кезде өз қалауыңмен күш-жігеріңе тас түйін бол. Осындай пікірді ұстанған Алдияр аз уақыттың ішінде артық салмақтан арылудың өзіндік тәсілін ұсынып құпиясын ашты. Негізінде бұл артық салмақ менің жұмысыма еш кедергі келтірген емес, керісінше оның пайдасы болып, менің бағамды қымбат көрсетпесе, нақты жұмысыма кедергі жоқ. Тек бір артық салмақтың бір жаман қасиеті десек болады, енді адамды үлкен көрсетеді, сондықтан өзімнің жора жолдастарыммен кішкене бір возраста, бір жаста жүрген, бірдей көрінгендіктен енді кішкене артық салмақ тастайын деп шештім. Сонымен мамандардың кеңесі бойынша алғашқы аптасында дұрыс тамақтану арқылы тастап көрдім. Енді қанша келді екенін айтпай қояйын, бірақ біраз салмақ тастадым. Одан кейін жора жолдастарымның кеңесі бойынша одан кейінгі апта жүгіріп көрдім. Жүгірудің нәтижесінде, бірақ ол кезде тамақтан тыйылмадым, бірақ екеуінің нәтижесі примерно салыстырмалы деңгейде бірдей болды. Сонымен үшінші аптасында екеуін қосып едім, екі есе салмақ тастадым. Және ол салмақ тастау арқылы өзімді қазір жеңіл және жақсы сезінемін. Артық салмақ немесе семіздік деп денсаулыққа кері әсер ететін нормадан ауытқыған артық май қорының жиналуын айтамыз. Семіздік бүгінде айрықша өзекті. Өйткені қазір оған душар болғандардың саны да көбейген және ол түрлі аурулардың себебі болып отыр. Жалпы толықтық бұл қазіргі кездегі рухани әлеуметтік кеселдердің бірі болып табылады. Қазіргі кездегі адамдардың проблемасы, біздің қоғамның проблемасы аштықтан емес, тоқтықтың проблемасы басталды. Яғни бұл қазіргі кездегі аз қимылдайтын, компьютердің алдында көп отыратын өркениеттік жұмыстардың кесепаты деп айтсақ болады. Боймен және салмақтың арасы мысалы 10 сантиметр, мысалы 10 килограмм болу керек. Мысалы бойымыз 178 сантиметр болса, соның салмағымыз 70 пен 70 арасында осында болу керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 2013 жылғы мәліметіне сүйенсек, бүгінде жер бетіндегі халықтың 1 миллиардқа жуығында артық салмақ бар. Әсіресе дамыған елдерде халықтың 30% семіздікке шалдыққан. Бұлардың 250 миллионында бұл дерт созылмалы сипат алып, сонымен қосарлана жүретін аурулардың шырмауында. Әлемдегі мезгілінен бұрын болатын әрбір үшінші өлім дұрыс тамақтанбау мен адамдардың аз қимылдауынан туындайтын аурулармен байланысты. Айталық, семіздіктің негізгі ошағына айналған ақш бұл дертпен күресіп, оның алдын алу үшін мемлекет қазынасынан қомақты қаржы бөлген. Тіпті елдің денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаржының тең жартысынан астамы осы семіздіктен арылту шараларына жұмсалады екен. Бұл проблема Еуропа елдерінде, Америкада үлкен мәселеге айналып отыр, бізге де келіп жетті. Қазіргі кезеңде мысалы тағамның алуан түрі бар, бірақ та сол тағамның сапасы және құнарлық жағы кем болып жатыр. Семіздік және артық салмақтың негізгі себебі ағзаға түсетін калориялар арасындағы энергетикалық теңсіздік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша өлімнің 60% дұрыс тамақтанбаудан болады. Кез келген жаста пайда болатын семіздік ағзадағы зат алмасудың созылмалы дерті ретінде қарастырылады. Май тінінің шамадан тыс жиналуы салдарынан пайда болатын семіздік халықтың жалпы сырқаттану деңгейін арттырып, өлім жітімнің көбеюіне себеп болып отыр.
мамандар адам ағзасына артық майдың жиналу-жиналмауы оның өмір сүру салтына байланысты дейді. Енді жалпы адамдардың жаңағы артық салмақ жинауына себеп ол біріншіден жаңағы дұрыс тамақтанбау, ең бірінші дұрыс тамақтану керек. Яғни жаңағы малоподвижный образ жизни дейміз, жаңағы офисный работниктер көбінесе, және сонымен қатар сол офисный работниктер көбінесе келеді, жаңағы дұрыс тамақтанбайды. Неге дұрыс тамақтанбайды? Себеп айтады, мен күніне бір ақ рет, екі ақ рет тамақ ішемін деп айтады, бірақ артық салмағы көп. Оның барлығы жаңағы гормоналдық фонымен байланысты болып табылады адамның. Қазақ өзі айтқан, ауру астан дау қарындастан дейді. Адамның ауруының 90% негізінен ауру тамақтан болатын қазір айтып жүр. Қазір кездегі негізгі біздің әсіресе жастарымыздың тез семіріп толып кетуінің бас себебі сапасыз тамақты ішуі. Фастфуд, жеңіл тез дайындалатын тамақтар. Одан кейінгі бәрі де біледі бұны, бірақ бәрі ішеді. Бұл адамның организміне өте зиянды. Газы бар, қолдан жасалған сусындар. Әрине, артық салмақты ешкім қаламайды. Дегенмен, ағзадағы артық қордың жиналуының бірнеше себебі бар. Адамдар тек талғамай тамақтанып, шектен тыс мешкейліктен толықтамайды. Семіздіктің тұқым қуалайтындығы да жоқ емес. Оның үлесі 25-40%-ға ие. Еуразия ұлттық университетінің жатақханасында тұратын Султанов Есбол мен Сейілхан Бейімбет осы сөзімізге дәлел бола алады. Менің отбасым, яғни менің ағайын туысым, әке шешем, ағаларымның барлығы, яғни ірі денелі болып келеді. Соған сәйкес, мысалға менің де салмақта ұстауым мен үшін қиын нәрсе. Мысалға менің достарым бар. Біз барлығымыз бір жатақханада тұрамыз, бір бөлмеде тұрамыз. Бірақ та олар маған қарағанда арықтау, жіңішке денелі. Бірақ та біздің шетін тамағымыз бір, тіпті шындығын айтқанда олар менен көбірек тамақтанады. Бірақ та менің салмақ тастауым қиын, а олардың салмақ жинауы қиын. Адамның толық болуы немесе арық болуы, семіруі, азуы ол тікелей тұқым қуалаушылыққа байланысты деп өз басым сендім. Өткені менің әкем, әкемнің әкесі және де оның әкесі енді өзім көрмесем де, бірақ көзім көргендер дене бітімім сол кісілерге ұқсайды деп айтып жатады. Және де бағанағы Есбол деген жігітпен де бір бөлмеде тұрамыз жатақханада. Есболға қарағанда тамақты екі есе көп жеп деп айтсам болады. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай нәтиже жоқ. Өткені бағанағы айтқанымдай мен атамдан, әкемден асып ешқайда барамайым. Бірақ әлеуметтік желіде, теледидардан көріп жатамыз, бағдарламаларда қазіргі шығып жатқан тамақтар шығып жатыр, небір фитнес бағдарламалар шығып жатыр. Соның арқасында салмақ қостым, салмақ тастадым деген адамдар да шығып жатыр. Ол жағынан мен де шетте қалған жоқпын, мен де қолымнан келген жасап көрдім, тамақта жеп көрдім, тренировка жасап көрдім. Бірақ ешқандай нәтиже берген жоқ. Эпидемиологиялық зерттеулердің нәтижесі бойынша артық салмақпен ауыратындар арасында омыртқа остеохондрозы және дистрофикалық алмасу полиартриті, өт қабының дегенезиясы, созылмалы холецистит және өт тас аурулары, аналық бездің қатерлі ісігі сияқты тағы басқа аурулар жиі кездеседі. Жүректің жаңа дұрыс қалыпты деңгейде жұмыс істемеуіне әсер етеді мысалға. Жүректі май басып кетеді деп айтады ғой. Ол да рас. Мысалға жүрек қан тамырларының жаңа дұрыс емес жұмыс істеуіне кері әсерін тигізеді. Және де артық салмағы бар адам жаңағы демалған кезде де қиындықтар тудырады. Мысалы өзінің қимылдағанына да қиындық болады. Және де әрдайым ұйқысы келіп жүреді. Ол жаңағы сахар диабетіне душар еткізеді. Одан кейін қан қысымының жиі көтеріліп кетуіне әсерін тигізіп отырады. Ұлттық адамды қант диабетіне, жүрек қан тамыр ауруларына, буын ауруларына алып келетін қазір дәрігерлер дәлелдеп отыр. Екіншіден толықтық бұл адамның еркектік күш қуатына да әсер ететін қазір ғалымдар дәлелдеп отыр. Семіздік проблемасы өте өзекті. Бойға жиналған артық май миды торлап, ақылдың кемістігіне апарып соғады екен. Америка ғалымдарының зерттеуінше, ақылы кем деп диагноз қойылған егде адамдардың 74% семіздікке шалдыққандар.
Яғни, бұл кеселдің адам тәніне ғана емес, жан дүниесі мен рухани әлеміне де белгілі дәрежеде зардабы бар. Жан аманат болғаннан кейін тән де аманат. Тәнге дұрыс қарау, өйткені мәшһүр сыбатамыз айтады, нәпсің бір мінісі атың, оны баптап ұста дейді. Неге? Өйткені, егер сен тәніңе қалай болса қарайтын болсаң, оның ішіндегі жан қиналады, жан өзінің азығын, осы өмірге келген міндетін, миссиясын орындай алмай кетеді дейді. Қорыта айтқан кезде, Шәкәрім атамыздың бір өлеңі бар. Басында жан мен дене екі басқа, жан шыдап тұра алмайды қозғалмасқа. Дене сауыт сықылды жанның орны, оғанда күту керек бұзылмасқа дейді. Мен сондықтан денені күту, ол өзіңнің жаныңды, Алланың берген аманат жаныңды күтумен, жанның қамын ойлаумен теңдеп оға беріңіздер. Сондықтан осындай жан мен тәннің гармониясы, жан мен тәннің үйлесімі не жеткен кезде ғана адамның көңіл күйі дұрыс болып, ол сапалы өмір сүріп, табысты еңбек етіп, қоғамға да, отбасына да, жалпы жұртшылыққа пайдалы болады екен. Мен үмітімнің мынадай жағдайға салынып кетуінен қатты қорқамын. Көп жеу, жалқаулық, көп ұйықтау, қарын салу деп ескерткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адам баласы үшін ас толы асқазаннан зиянды ыдыс жоқ деген. Сондықтан да шариғатымызда дұрыс тамақтануға ерекше көңіл бөлініп, баса назар аударылған. Тамақ жеу рұқсат етілген, жеу керек. Артық нәрсесі рұқсат етілмеген. Әңгіме осыда. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям асқазанның үштен бірі тамақ болсын, үштен бірі су болсын, үштен бірі тыныс алатын жер болсын, демалатын жер болсын. Егер осы нәрсе өзінің несін жоятын болса, өзінің мұғдарын, өзінің дәрежесін жоятын болса, адамда бұл нәпсі ғой. Мына нәпсінің талабын орындаймын деп, адам өзіне керегінен артық нәрсені жинай алады. Бүкіл аурудың шығуының себебі Алла Құранда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетте бұйырған нәрсені өзінің үкімінде дұрыс орындамағанның нәтижесінен пайда болып отыр. Мамандар кеңес еткен спорттық орындар әркімге қол жетімді бола бермеуі мүмкін. Сол себепті фитнес жаттықтырушысы Сәкен ұлы Нұрлан үй жағдайында жасауға болатын бірқатар жаттығуларды көрсеткен еді. Салмағы бар адамдарға өз салмағын көтеру ауыр болып табылады да. Мысалы 100 кг болса, мысалға өз салмағын көтеру ауыр болып табылады. Сол себептен де аджиманиям полный не емес, сәл тізеге тұрып істеп, оңайлатылған жаңағы несін уровень істеуге болады. Осындай положениеде аяқты қосып, денеңізді астыға түсіресіз и выдохты обратно көтересіз. Осы положениеде бір 20-15 рет істесеңіз күнделікті нормаңыз болып табылады. Дох, выдох. Дох түсеміз. Арқаңыз түзу болу керек. Осылай 15-тен 3 батқыл істесеңіз. Жағы қолыңыздың, кеудеңіздің бұл шығыттеріне белгілі бір дәрежеде әсер етеді. Одан келесі упражнение ол приседание мысалға. Үй жағдайында істеуге болады. Жаңа қолыңызды өз алдыңызға қоясыз. Аяғыңызды иығыңыздың көлемімен ашып, жаңа отырып. Осы отырған кезде мына тізеңіз саусақтарыңыздан ары қарай шығып кетпеу керек. Также арқаңыз түзу, дох отырамыз, выдох обратно тұрасыз. Дох, выдох. Дем аламыз, дем шығарамыз. Осылай также 15 реттен 3 батқыл істесеңіз. Және соңында мысалы планка ұстауға болады. Жаңа іштің бұлшықеттеріне. Қолыңыз, шынтағыңыз тірейсіз, арқаңыз түзу, аяғыңыз қосулы, іштің бұлшықеттерін тырыстырамыз. Осындай положениеде 30-40 секунд жаңа 3 батқылдан тұрсаңыз, ішіңіздің бұлшықеттеріне, жаңа ішіңіздің тартылуына әсер етеді. Семіздік қауіпті эпидемия. Бұл дерт бүгінгі таңда темекіден туындайтын аурулардан да қауіпті. Елімізде әрбір үшінші оқушы ата-анасының түстікке берген пұлын фастфуд, газды сусын алуға жұмсайды деген. Сонымен қатар, елімізде энергетикалық сусындарды тұтынатындардың да саны артқан. Сондықтан біз баяндаған тән мен жан дертінен арылу үшін күнделікті тағам рационына назар аударған жөн. Көбінесе көкөніс, жемістер, жидектер, соларды да өз тамақтың мәзіріне де қосу керек. Өйткені ол біздің ағзамызға өте керекті заттар.
дәрумендер ол ағзамызға көмек береді және сол асыр салмақтың күресіге де әсері көп. Ақуыз, әр адамның мысалы өзінің салмағына байланысты ақуыздың мөлшері бар. Сол ақуызды көп қолдану керек. Семіздік жалғыз келмейтін кесел. Қант диабеті, қант қысымы, атеросклероз, қатерлі ісік ауруларының кейбір түрі артық салмағы бар адамдарды жиі айналдырады екен. Қорыта келе мамандар мысқалдап кіріп жылдап жиналатын семіздіктің алдын алудың бірнеше жолын ұсынады. Жаяу жүру керек, мысалы күнде бір сағат болса да жаяу жүруге тырысу керек. Ол да ағзамызға өте әсері мол, артық салмақты түсіруге көмегін береді. Күндік нормасының калориясын жеу керек. Мысалға 1500 калорий ма, 1500 калориядан артық жемеу керек. Және де спортпен шұғылдану керек, спорттық физикалық жаттығулар жасап тұру керек. Аптасына кемінде 3 рет, 4 рет. Егер ол жаңағы уақыт болмаса, мысалға үйде күнделікті жаңағы приседания жасап, отжимания жасап. Бұған дейін көп талқыланған тақырыпты ғалымдар әлі де зерттеумен, ал мамандар арықтаудың түрлі жолын ұсынумен келеді. Қазіргі таңда әлемде денсаулығыңызға зейнеткерлік жасқа дейін зиян тигізбейтін диетаның небір түрі бар. Тек не ішіп, не қою керектігін естен шығармасаңыз болды. Десек те, асыңыз дәмді болсын және дастархан басынан тойар-тоймас түлкі құрсақ күйде тұрып кетуді естен шығармаңыз.